Нұра ауданы Қарағанды облысынан келдім. Мен қазір дарын мамандырылған мектебінде оқып жатырмын. Және де бұрынғы мектебімен салыстыра келсек, қазіргі мектеп балаларға өзінің уақытын көп бөледі. Себебі, мысалға айтатын болсақ, біз таңертең 8:30 сабаққа болатын болсақ, біз кешке дейін сабақты оқимыз. Себебі, балалардың білім жағын дамыту және де тәрбиеге үйретеді. Біз осы мектепке келгеннен бастап мен көп зат үйрендім. Ағылшын тілі біздің ауылда егер де жай ережелерді айтып, жазбаша түрде өтетін болса, біз оқитын болсақ, ал дарын мектебінде бізде керісінше деуге болады. Себебі біз оқи келе, оны бірінші сол оққан тақырыбымызды бірінші аударамыз, және талқылаймыз. Бізде және де сол сабақ үстінде бізде апай кез келген кезде ереже сұрауы мүмкін. Және де ол қиындата түседі, әрқашан есінде болады, ұмытпайсың деген сияқты ғой. Ойын түрде де өтеді, кейбір кездерде ойын түрде өтеді, және де сабақ өте түсінікті. Кейбірде егер де балалар түсінбейтін болса, бізге оны қайтадан түсіндіріп оқытады. Физика пәнінде біз әр апта сайын немесе бір тақырыпты өткеннен кейін зертханалық жұмыс жасаймыз. Зертханалық жұмыста бізде арнайы дәптеріміз болады, және де бізге мысалға мензурканы алатын болсақ, мензурканың бірінші ұзындығын, көлемін өлшейтін сияқты білімде жетіктіреміз. Және де ол өте қызықты өтеді. Сондай ақ біз апайымыз бізге түсінбеген жерімізде көмектеседі, біз топпен жұмыс істейміз, жеке жұмыс істейміз.